Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге жыртылмайтын, жарылмайтын, езілмейтін, сочный, бөлек-бөлек болып түсетін манты дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен қамырын илеп, енін қандырып қоямыз. Ол үшін ұнымызға салқын су құйып, бір жұмыртқа, тұз салып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Мөлшерін астыңғы описаниеда қалдыратын боламын. Қамырымыз қаттылау болады. Жақсылап қану керек қамырымыздың, сол кезде жақсы жайылып әдемі пісетін болады. Қамырымызды салфанға салып 20 минутқа тындырып қоямыз. Міне қаттылау болады қамырымыз, бірақ салфанға салып қоямыз 20 минутқа. Одан кейін қайтадан 20 минутқа тағы да бір илеп қандырып қоямыз, сонда иге жақсы қанады. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Фаршымызға іші май турап саламыз, пияз турап салып, дәміне қарай тұз, бұрыш салып, араластырып, яғни салмамызды дайындап қоямыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар. Қоңыраушаны басып қойып, келесі видеода бірінші болып көретін боласыздар. Міне қамырымыз қанды. Енді қамырымызды теңдей бөліктерге бөліп шығамыз. Таразының көмегімен 20 граммнан бөліп аламыз. Сонда бәрі бірдей болып шығады. Бәрін бөліп алып, бетін жауып қоямыз, кеуіп қалмас үшін. Бетін жауып, міне, енді біртіндеп жайып шығамыз. Жайып, мантымызды түйіп, мантаваркаға майлап салып қоя береміз. Осы арайда мантаварканың астына суымызды құйып, қайната береміз. Міне әдемілеп түйіп шығамыз осылай. Міне мантаваркамыз майлап салып, 30 минутқа пісіріп аламыз. Дайын болды міне мантымыз. Өте дәмді, жыртылмайтын, езілмейтін. Кісі шақырғанда осындай сочный манты дайындайтын болсаңыздар, міне осы рецептпен жасасаңыздар болады. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып, лайк, комментарий жазып, қолдап қойыңыздар.